Балқаш көлінен 367 келі қоқыс шығарылды. Бұл жұмыстарды төтенше жағдай қызметкерлері мен сүңгуірлер бірлесе атқарған суасты тазалық жұмысы Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында жүргізілді. Сүңгуірлер 5 метр тереңдікке түсіп, көл суын түрлі қоқыстан тазартты. Шомылу маусымы қарсаңында Балқаш көлінің 10 шақырым алабы салафан, пластик, құты сынды қоқыстан тазартылды. Төтеншіліктер су астын қоқыстан арылтып, демалушыларға қауіпсіздікті қамтамасыз етті. Су түбіндегі қоқсық демалушыларға қауіп төндірмес үшін сүңгуірлер алдағы уақыттарда да тазарту жұмыстарын жалғастырмақ. Жалпы бұл игі бастама 5 аптаға жоспарланған. Жағалауында құтқару станциямыз бар. 12 адам қызмет істейміз. Жыл бойы осындамыз. Сол сонан кейін мына шомылу маусымына жыл сайын осындай профилактикалық жұмыс жүреді. Мына пляж адамдар суға шомылатын жерді осылай тазалап, мусор шығарамыз жаңағы. Тазалап береміз пляждарды. Еліміздің президенті бастамасымен Таза Қазақстан экологиялық акциясы жалпыға ортақ еңбек тұжырымдамасын қолдайды. Айта кеткен жөн, науқан бір күндік сенбілікпен айлық іс-шарамен шектелмейді. Көгалдандыру және тазалық жұмыстары жыл бойы барлық қалалар мен аудандарда ұйымдастырылады. Балқаш көлін тазарту жоспардың бір бөлігі. Тазалық жұмыстарына бір бригада, яғни 8 адамнан тұратын топ жұмылдырылды. Патрульдік кезекшілікті 10 шақырым жерді бақылауда ұстаймыз қайықпен. Былтырға 10 адам құтқарылды, құтқару жұмыстары жүргізілді, аман есен. Күндізгі патруль және де түнгі патруль бар. Сағат түнгі патруль 8-ден түнгі 12-ке дейін болады. Түнгі уақыттарда суға түсірмейміз адамдарды. Жадыма парақшаларын таратамыз, суға түсуге болмайтын деп. Төтенше жағдай қызметкерлері Таза Қазақстан акциясы аясында Балқаш тұрғындарын және демалуға келген қонақтарды қоқыс тастамауға, табиғатты аялап, көлді қорғауға шақырады. Трейекол көлігі. Бұл көліктің бір ерекшелігі дөңгелектер есқандай сазбен батпаққа, құмға да батпайды. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының бастамасы бойынша Жаңа Қазақстан акциясы аясында жұмыс атқарып жатқан төтенше қызметкерлері дәл осындай құралдармен жұмыс жасап жатыр. Әділ Құттыбаев, Шолпан Ильясқызы, Жетісу арнасы, Сарқан ауданынан.